Қайырлы күн қымбатты радио тыңдаушылар, эфирде т.ға.д қонақ бағдарламасы, микрофон алдында бағдарлама жүргізушісі Ләззат Тиышбекқызы, дыбысты қадағалап отырған дыбыс операторымыз Балмуатханқызы. Ал шалқар шаңырағына келіп жайғасқан аса сыйлы мейманымызбен таныстыратын болсам, Азаматтық Альянстың вице президенті, халықаралық академияның президенті, мемлекеттік қызмет және жемқорлыққа қарсы агенттіктің арнайы мониторинг тобының мүшесі, ғалым, техника ғылымдарының докторы, профессор, елбасының оппоненттерінің бірі, президенттікке үміткер ретінде халыққа таныс Мұсағали Дуамбеков арнайы шақырумен келіп отыр. Студияға қош келдіңіз, Мұсағали Сәрсенбайұлы. Рахмет. Ал радио тыңдаушыларға бағдарламаның басында байланыс телефонымызды айта отырайын: 75-72-72, Астана қаласының қалааралық коды 87172. Сондай-ақ Шалқар радиосының парақшалары әлеуметтік желідегі Инстаграм және Фейсбуктегі парақшалар арқылы, сондай-ақ YouTube каналымыз арқылы, қазақ радиоларының YouTube'тағы ресми канал арқылы тікелей эфирді дәл қазір көре аласыздар. Және байланысқа шығып сауал қоям десеңіздер мархабат, 75-72-72. Аллаға сіз арнайы келіп отырсыз, көргеніңізге қуаныштымыз, қош келдіңіз дейміз. Сұхбатымызды елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Ұлы даланың 7 қыры» атты мақаласына байланысты өзіңіздің ғалым ретінде пікіріңізден бастасақ дейміз. Өйткені былтырғы жылдың соңында жарыққа шығып, өзекті және уақытылы жарияланды, және бізге өткеніміз бен бүгінімізді саралап, ертеңіміз бен болашағымызды айқындауға жол ашатын сөзсіз. Мақаланың басты идеясы өз тарихына деген еуропашылдық көзқарастан арылу болып табылады. Бұл ғылыми фактілерге сүйене отырып, терең және күрделігіне қарамастан қазақ халқы ұлттық тарихының бастауын түсінуге көмектеседі деген ғалымдардың пікірлерін баспасөз беттерінен оқып жүрміз. Елімізде қызу талқыланып жатқан мақалаға байланысты жалпы халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Өзіңізде ғалым ретінде, жалпы қоғам қайраткері ретінде ойыңызды ортаға салсаңыз. Рахмет. Жаңағыда мен рахмет деп жатырмын, енді жақсылап мақтап сөзі бір жатсаң, Ләззат қарындасым, көп. Мынау жалпы елбасының осы халыққа жасаған тіршілігі, мен айтамын, адамның көңіліне қонады. Себебі мен бір жағынан Қарабура әулие мәдени қорының төрағасы есебінде осы біраз жыл болды осы тарихпен айналысып. Енді негізгі қазақтың әдеті ғой, көбінде әркім өзінің бабасын зерттеп кететін. Сол айтпақшы 10-11 ғасырдағы бабаларымызды зерттеп, оның тарихын зерттеп, ол кісінің жаңағы Қожа Ахмет Яссауимен дос болғандығы, жалпы мынау ислам әлеміне, жалпы Орта Азияға ислам дінін әкелудегі үлкен үлес қосқан бабамыз есебінде, сол жылда біз мысалға Созақ жерінде, мынау оңтүстік Қазақстанда ас береміз. Осыдан 22 рет, сол 22 жыл сол тіршілік жасалынып жатыр. Сондықтан негізгі жалпы енді ойым, әрбір қазақ өзінің тарихын білу керек, өзінің ата-бабасының тегін білу керек. Жалпы мынау қазақтың өзінің терең тарихын алатын болсақ, біріншіден бұл географиялық жөнінен өзі өте ыңғайлы орналасқан. Бір жағынан Европа, бір жағында Ресей, мына жақта Қытай, Азия, Индия демекші. Жалпы біз өзі Қазақстан транзиттік мемлекеттік болдық та, біз арқылы жаңағы жібек жолы өтті. Біз кәдімгі мынау губка сияқты бізден өткен бүкіл мәліметті өзіміз алып, соны сіңіріп, өзіміздің жаңағы ойымызды, интеллектімізді, жаңағы өмір сүру деңгейімізді өте үнемі жоғарылатып отырдық. Себебі мысалға бізді өзімізді, мен мысалға Мәскеу жерінде оқып, сонда мысалға басқа ұлттың азаматтарымен бірге жүрдім. Мысалға түркмен, қырғыз, өзбек. Сонда мен байқағаным, жалпы мынау қазақтың азаматтары, Қазақстаннан келген ғалымдар, жаңағы басқа Азия мемлекеттен келген жігіттерден жаңа бірейлері жоғары. Себебі бұлардың ойы, интеллектісі, жаңа орыс тілін игерудің өзінде, жаңа ғылымды игеру, ғылыми жұмыс жасауды өте белсенділігін көрсетіп отыр. Сондықтан мен ойлаймын, жалпы мынау Қазақстанның өзі транзиттік мемлекет болғаннан кейін біз арқылы білімде, ғылымда, мәдениетте біз арқылы жүріп отқаннан кейін біз соның бәрін біліп игеріп, ол біздің генімізге қалыптасқан дүние. Ал енді мысалға мына географиялық жағынан айтатын болсақ, жалпы енді қазақты қазір енді тарихын 550 жыл деп айтып отырмыз ғой. Мен ойлаймын, қазақтың тарихы өте ертеде. Ол жаңағы мынау жаңағы президенттің айтқан 7
талап алтын адам дегеннің өзі де ол 3 жыл 5 жыл жаңағы мынау Берей қорғанындағы жылқылардың өзі де жаңағы 5000 жыл деген сияқты сол кезден тарих қалыптасқан. Сондықтан біздің тарихымызды терең әлі де көп зерттеу керек. Жаңа 550 жыл деп оған тоқтамау керек. Мысалға жаңағы өзім айтып отқан қара бура бабамыздың өзі де жаңағы 1000-ші жылға өмір сүрген жаңағы Қожа Ахмет Яссауидің тұсындағы сол кездегі мемлекет болып қалыптасқан соның барлығын біз әлі тарихи зерттеуіміз керек. Мысалға сол тіпті одан берде Алтын Орданың жағдайына келетін болсақ, сол кезең келетін болсақ, Алтын Орданың кезеңінде мысалға Қазақстанның территориясы, жалпы енді Алтын Орданың территориясы 6 миллион квадрат километр болған. 19 ғасырда мынау Ресей империясының тұсында мынау Ресей енді бізге өте үлкен қысымшылық жасады ғой, біздің біраз территорияларымызды алды. Сол кезде Қазақстанның территориясы 4,2 миллион квадрат километр болған. Ал қазір сол Қазақстан соның 2,74 миллион квадрат километрін иелікке алып отыр. Сондықтан біз сонша территорияларды кезінде басқарғанбыз. Ол енді ондай территорияны игеру үшін бізге ақыл да керек, жігер де керек, қайрат та керек, күш те керек. Жаңағы барлық мысалға адамның былай айтқан кездегі осындай кәдімгі қазақ болып қалыптасуына сол кездегі қасиеттердің барлығы себеп болды да біз сонша жерді игеріп қазіргінің өзінде мысалға дүние жүзінде 9-ші территория дегеніміздің өзі біздің сол ерте ғасырда мықты мемлекет болғанымызды, біздің сол кезде қалыптасқан одан кейінгі дәстүрлеріміз, мысалға мына т.ға.д, қанның тазалығы, мысалға ұлттық ойындар, күй, айтыс деген салт дәстүрдің өзі де мысалға жалпы тек қана қазаққа біткен қасиет. Сондықтан жаңағы біз өмір бақи өзіміздің мәдениетімізді, салт дәстүрімізді шыңдап, біз қазақ ұлтының өте жақсы этнос, мықты этнос екендігін мысалға тарихқа біз дәлелдедік. Енді біздің негізгі мақсатымыз қазіргі жастарға соның барлығын дұрыстап беру, жаңағы рухани жаңғыру деп отырмыз ғой. Мен айтамын, осы рухани жаңғырудың өзінде талай аймақтарда жүрмін, көп жерде сонымен айналысып жүрген жігіттердің өздері де соны көп терең түсініп жатқан жоқ, рухани жаңғырудың не екендігін. Сол айтпақшы, біздің сол рухымыз, біздің кезіміздегі бабалардың салып кеткен сара жолы, сол кездегі қалыптасқан біздің жаңағы керемет мемлекет болғанымыз, біздің соның барлығы жай берілген дүние емес, бізден Алладан. Соның барлығын біз қазір түсініп, кім болған біздің бабаларымыз, қандай батыр болған, қандай би болған, қандай әулие болған деген сияқты сол сұрақтарға дұрыс жауап беруіміз, мен айтамын, қазіргі жастардың алдында қойылып жатқан талап. Соны біз қазір дұрыстап бір бағытқа қойып, бір жөнге қойып, соны игеруіміз қажет деп ойлаймын. Зерделеу керек дейсіз ғой, дұрыс. Елімізде 20 мыңнан аса үкіметтік емес ұйым бар. Тек жартысы ғана белсенді жұмыс істейді, қалғаны қағаз жүзінде тіркелген. Қағазға, қоғамға тигізіп жатқан пайдасы бар ма? Одан кейін қазақ тілді үкіметтік емес ұйымдар аз деген мәселемен бастаған 8-ші азаматтық форум 2018 жылдың қарашасында өткен болатын. Осы сауалдармен басталған форумға өзіңіз де қатыстыңыз. Мен сұрайын деген, форумнан кейін атқарылып жатқан жұмыстар, өзгерістер бар ма? Енді форумның өткеніне 1-2 ай уақыт болды ғой. Қазір мынау жалпы мен енді былтырғы жылмен өте көңілім орында, былай айтқан кездегі ырзамын. Жаңада министрлік болды, аты өзгерді, жаңа министр келді, оны азаматтық альянсқа жаңа президент келді, Асылбек Базарбекұлы Қожахметов сияқты. Соның нәтижесінде былтырғы форум өте керемет деңгейде өтті. Біріншіден 12 жыл бұл форумға президент қатысып алған. Президент 2003 жылы, осыдан бір 15 жыл бұрын қатысқан. Енді 2008 жылы қатысып, біріншіден форумның деңгейін көтерді. Жаңағы біздің негізгі ойымыз осы форумда айтылған дүниенің барлығы президенттің құлағына жетіп, ол кісі өзі тікелей тапсырма берсе, оның орындалуына мүмкіндік туады ғой деп сөйтіп ойлағанбыз. Ойымыз орынды болды да, ақырында президенттің өзі қатысып, біз керемет мәз-мейрам болып сол форумнан тарадық. Барлық аймақтан азаматтар келді. Оның үстіне биыл өзі форматы да өзгеше болды. Жаңа бұрында біз министрліктің азаматтарын алдына отырғызып қойып, трибунаға отырғызып қойып, өзіміз төменде отырып,
олардың жаңағы бізге берген тапсырмасын тыңдаушы бұл жолы азаматтық форумның азаматтары, форумға қатысқан азаматтар, бұлар мемлекеттік ұйымдарға, министрліктерге өздерінің тапсырмаларын беріп, өздерінің талаптарын қойды. Сондықтан бұл форум өте өзгеше. Қазір мынау министрлікте сол форумға айтылған мәселелер бойынша жаңадан гранттар ұйымдастырып жатыр. Міне осы 21 қаңтар күні жаңа гранттар іске асайын деп жатыр. Қабылдау мерзімі сол күндермен шектеледі. Сондықтан мен ойлаймын, министрлік жалпы осы азаматтық қоғаммен жұмыс істеу жолында өте үлкен жұмыстар істелініп жатыр. Енді осы қалыппен ары қарай жұмыс жалғаса берсе, мен ойлаймын, жалпы азаматтық қоғам жоғарғы деңгейге көтеріледі ғой деген ойдамын. Жалпы енді бұл тек қана біздің ойымыз емес, біздің жаңағы түс көріп ойланып келген дүние емес. Біз мынау экономикасы дамыған мемлекет, 30 мемлекеттің қатарына өтеміз деп талап қойдық қой. Олар бізге айтады, сендердің азаматтық қоғамдарының жетілу деңгейі өте орташа. Сондықтан сіздер осыны талап күшейтулерің керек деген сияқты олардың өздері бізге сондай талап қойды. Сондықтан бізде азаматтық қоғамды қазір дамыту, ол бізге қажетті дүние болып отыр. Одан кейін жаңа мәселе, қазақ тілді үкіметтік емес ұйымдар аз ғой. Енді жалпы мынау енді қазақ тілді азаматтар өзі мынау қоғамдық ұйымға оған соған айналысуға, соны басқаруға көбінде былай көңілдер көп құламайды да соған. Олар көбінде мысалға енді жарыстыратын жоқ. Жаңағы баяғы қазақта жақсы мақал бар ғой, би бол, не би болсаң би түсетін үй бол демес. Сол айтпақшы, біздің азаматтардың көбісі сол би болуға ұмтылады ғой деп ойлаймын. Ал азаматтық қоғамда жұмыс істеу деген күрделі шаруа ғой. Ол бір жағынан жеке басыңның шаруасы, өзің талап қоясың, өзің орындайсың, өзің қаржы табасың, өз-өзіңді қамтамасыз етесің деген сияқты қымбат қиын шаруалар. Сондықтан енді мысалға аймақтарда әсіресе мынау қазақ тілді мемлекеттік емес ұйымдар қазір қалыптасып жатыр. Мен ойлаймын, жақын уақытта бұның жаңағы пайызы өзгереді ғой деген ойдамын. Сіз саналы ғұмырыңызды ғылымға арнадыңыз. Экология тақырыбын зерделеп жүрсіз, көптеген ғылыми мақалалар мен монографиялар жаздыңыз. Жалпы осы Париждік келісімге байланысты сауал қойғым келеді. Бүкіл жер бетіндегі мемлекеттер 2020 жылға дейін еліндегі экологияға байланысты көптеген мәселелерді шешу керек деп жатыр. Ол ескі көліктен бөлініп шығатын түтін болсын, көмір мәселесі болсын. Мысалға алып қарасақ, Астана таза қалалардың бірі, қысы ұзақ болғандықтан көмірді газға ауыстыру мәселесі жөнінде, яғни өткір проблеманы осы тақырыпты зерттеп жүрген ғалым ретінде айтар ойыңызды білсек. Енді осы жаңағы Париж келісімі демекші, Париж келісімінің талаптары, оның жаңағы 30 мемлекеттің қатарына өтеміз деген талаптардың барлығы, олар бізге қарсы талаптар қойып, сіздердің экологиялық кодекстарыңыз бүгінгі күннің заманның талабына сай емес, соны өзгертіңдер деген сияқты олар бізге ұсыныс жасалды да, былтыр біз экологиялық кодекстің жаңа концепциясын дайындадық. Оған мен де тікелей қатыстым, себебі мен 2001 жылы осы ең бірінші редакциясына экология кодекстің шығуына, оның жобаға, жаңағы жоспарға кіруіне үлкен өзімнің үлесімді қосқам. Сондықтан олар да мені еңбегімді бағалап, менің жаңағы тарихымды біліп, мені осы шаруаға олар да шақырды. Жалпы енді заманауи мемлекет, дамыған мемлекеттердің қатарына біз бару үшін біз өзіміздің экологиялық талаптарымызды күшейтуіміз керек. Ол жаңағы көмір жағу деген сияқты бүгінде енді ол орта ғасырдың отыны ғой. Қазіргі газ, мысалға, одан басқа жаңағы сутегі, күн сәулесін пайдалану, желді пайдалану, судың күшін пайдалану деген сияқты сондай қазіргі технологиялар, баламалы технологиялар көп. Сондықтан біз соған жайлап көшуіміз керек. Жайлап емес, біздің мысалға оған көшу деңгейіміз өте төмен. Бүгінгі күнде мысалға жел энергетикасы, жаңағы су күштерін пайдалану бізде 2%-ке жетер-жетпес, 1,5%. Сондықтан сол пайызды біз қазір көбейтуіміз керек. 2020-да, 2030-да, 2050-де жаңағы 50%-ға дейін жеткізуіміз керек деген сияқты талаптар қойып жатырмыз. Бұл енді талаптар біз енді жақсы кәдімгі бай мемлекеттердің қатарына кіреміз дегеннен кейін, олар бізге талап қойғаннан кейін біз оны міндетті орындауымыз керек. Ал енді мына Астананың мәселесі бойынша
Астана енді бұрында таза қалалардың қатарында қазір лас қалалардың қатарына кіріп кетті. Себебі өзіміз байқап отырмыз, мысалға жел тұрмаған күндері, қыстың күндері мысалға қара түнек болып, қышқыл ауа, мысалға түнде бір таза ауа жұтайыншы деп терезені ашсаң, қайтадан қышқыл ауа кіреді, қайтадан терезені жауып тастайсың. Сол сияқты бүгінгі күндің өзінде заман өзгеріп, ары қарай биіктеген сайын біздің жаңа экологиялық талаптарымыз, экологиялық көзқарасымыз төмендеп кеткені ме? Мысалға осы көмірмен қатысты қаланың маңайында мысалға әкімшіліктің қала акиматының мәліметі бойынша 50 шақты қоқыс полигондары бар. Қаланың ішінде мысалға өзіміз білеміз, анау бір қатты жауын жауған кезде біраз көшелерін су алып кетіп, жаңа біреулер қайықпен жүреді. Жаңағы ішер судың сапасы деген сияқты, мынау қоқысты жинау, қазіргі зайырлы мемлекеттердің барлығы қоқыстарды бөлек-бөлек сорттап жинайды. Біз әлі сол баяғы бір қорапқа тастаймыз да, оның бәрін жаңағы полигонға алып барған кезде оның барлығы жаңағы көже болып кетеді. Ішінде жаңағы пластмасс да бар, қағаз да бар, тамақ та бар, бәрі араластырып, былайшын кезде көже болады да, одан ары қарай бөліп алу процесі өте қиындай. Сондықтан бүгін бізде қатты қалдық мәселесі бойынша жаңағы ішер су, жаңағы жауын суы, ауа деген сияқты талаптардың барлығы, мысалы тіпті Астанамыздың өзінде сол талаптар орындалып жатқан жоқ. Сондықтан бүгінде жаңағы газға өту мәселесі өте өзекті мәселе. Осы былтырлар мен сол мәселені қайта-қайта бірнеше каналдармен айтып, кейін жігіттер күліп, осы кез сіздің айтқаныңыз дұрыс болды, президент жаңағы газды әкелеміз деп айтты деп. Сол айтпақшы, алдында өкімет біз газды әкелуге қаржымыз жоқ деп айтқан тұғын. Кейін артынша президенттің өзі сол талапты қойып, бүгінде бізге газ керек деген сияқты. Енді жағдай өзгереді деп ойлаймын. Осы 2009 жыл жоспар бойынша аяғында, кейін 2020 жыл жалпы бүкіл орталық Қазақстан мынаяқта Жезқазған бар, Қарағанды бар, Астана мынаяқта Көкшетау, Петропавловск қалаларының барлықтарын егер газбен қамтамасыз етсе, сонда біздің экологиялық талаптарымыз жаңа халықаралық талаптарға кішкене сай болады ғой деген сондай ойдамыз. Жақсы, жаңа ғана өзіңіз айтып кеттіңіз, жалпы осы экологияға байланысты күнделікті өмірде пайдалану керек деп әркім өзінен бастау керек қой. Қолжетімді жасыл технологияларды қолдану қаншалықты маңызды? Өзіңіз пайдаланасыз ба? Енді жалпы мен мынау көп қабатты үйде тұрғаннан кейін оны пайдаланамаймын. Оны мысалға мынау жеке үйде коллекторлар ма? Коллекторлары бар, жаңағы күн сәулесін пайдаланатын, жаңағы желден, ауадан соң жаңағы термо дейді, жердің астындағы жылыны пайдалану деген сияқты сондай технологиялар бар. Мен ойлаймын, біраз азаматтар соны пайдаланып отқан болуы мүмкін. Себебі мысалға әсіресе мына кәсіпкерлер алыста тұратын 1-2 мың километр, шаршы километрде тұратын азаматтарға мысалға ол жаңағы электр жүйесін алып келу, суды алып келу өте тиімсіз. Сондықтан олар жергілікті жерде өздерінің жаңағы күні бар, желі бар, соны пайдаланған өте тиімді. Қазір оның жылдан бағасы төмендеп жатыр. Мысалға Қытайдың соңғы мәліметі бойынша қазіргі мынау күн сәулесінен пайдаланатын коллекторлардың құны қазір мысалға көмір технологиясынан бағасы төмен түсіп бара жатыр. Сондықтан бүгінде қазір жалпы қайсы бір мемлекет ойлану керек. Бұрында біз ойлағанбыз көмір арзан, көмірді пайдалану керек деп. Қазір мысалы мынау жаңа мәліметтер бойынша мына Жапонияда, Қытайдағы технологияларда оның бағасы көмірден төмен түсіп кетті. Сондықтан соны пайдалануға мәжбүр боламыз, себебі тиімділікті ойлаймыз біз бәріміз. Елімізде суды және энергияны үнемдеуге бағытталған қандай жобаларды жүзеге асырудамыз? Енді жаңағы Париж келісімі жаңағы 30 айрылы мемлекеттің қатарына кіру деген сияқты олардың бәрі бізге өздерінің талаптарын қойып жатыр. Энергетика бойынша, жаңағы көмір бойынша. Сондықтан біз ол міндетті түрде ол талаптарды орындауымыз керек. Суды да пайдалануымыз керек, желді де пайдалануымыз керек, күнді де пайдалануымыз керек. Сондай жаңағы кейінгі технологиялардың біреусі мысалға сутегі. Өткенде осы біз экспоға мысалға Жапонияның сутегімен жүретін автомобильдер келу керек еді, бірақ келмей қалды, білмеймін қандай себептермен. Бірақ оның есебінде мысалға Өзбекстаннан келген автомобильдер сутегімен жүріп жатыр. Сондықтан бүгінде біз мынау көршілерімізден де қалмауымыз керек. Біз әрине қазір электр автомобильдерден күшейтіп жатырмыз. Бірақ сонымен қатар жаңа сутегімен жүретін автомобильдер, газбен жүретін автомобильдерді
бүгінде біз күшейтуіміз керек. Сонымен қатар жаңағы бензинмен, жаңағы дизель отынмен жүретін автомобильдердің санын азайтуымыз керек. Европаның енді естіп жатырмыз ғой, 20-шы жыл, 25-ші жылдар түгел жаңағы ол транспорттардың жойылады деген сияқты. Сондықтан біз де соған ұмтылуымыз керек. Мұсағали Сәрсенбайұлы, жалпы қоғам қайраткері ретінде, қоғамдағы орныңыз бар азамат ретінде сізді сыбайлас жемқорлыққа байланысты күрес жүргізу мәселесін көтеріп жүрген ел ағаларымыздың бірі деп білеміз. Осы үлкен әлеуметтік қасірет болған жемқорлыққа қарсы қандай күрес жасалуы тиіс деп ойлайсыз? Енді жалпы енді белгілі ғой, жалпы жемқорлық деген бүкіл бюджеттің қомақты бөлімін жеп отыр. Мемлекеттік қызметтегі жаңағы адамдар соны пайдаланып көбінде өз құлқынының мәселесін шешуге тырысады. Сол тараптан мысалға болса, мына арнайы мониторинг топ құрылған агенттікте, ол да біздің өзімізден шыққан дүние емес. Ол жаңағы Стамбул конференциясында осында арнайы мониторинг топтар құрсын деген сондай бір талаптар қойылғандықтан біз Қазақстанда агенттік сондайды құрып, оған белгілі қоғам қайраткерлері, оның қазіргі төрағасы мысалға Айгүл Соловьева, Айгүл Сағадибековна, 2 рет депутат болған Мұрат Әбенов бар, жаңағы Зауреш Баталовна бар, жаңағы Ғалым Байтук бар деген сияқты азаматтар көп. Тәңірберген бар Бердонған. Сондықтан олардың бәрінің негізгі мақсаты, ойы осы. Жалпы енді бұл қаржыланбайтын жұмыс қой. Біз өз есебімізден ауылдарды, аймақтарды, қалаларды аралап, осы жемқорлықтың індеті жаман деп жүрген жерімізде жаңа видеоларды көрсетіп, жаңағы басын кезде түрмедегі отырған адамдар, бұрынғы комитеттің басшылары, бұрынғы үлкен басшы болған азаматтар жаңағы осы жаман, бұны істеуге болмайды, мен қазір қатты жаңағы өкініп отырмын деген сияқты солардың сөздерін айтқызып, соларға жалпы халыққа осы жемқорлық деген індет өте нашар. Жалпы менде жүрген жерде айтамын, осы қазақша жемқор деген сөз кәдімгі нағыз мағынасын білдіреді. Мысалға орысша коррупция, ағылшынша corruption деген мағына, мен айтамын да, ол шіли нәзік айтылған дүние. Қазақша жемқор деген кәдімгі бір хайуанға, бір айуанға айтылатын дүние, кәдімгі тоймайтын. Сондықтан қазақи мағынасын түсінген адам, мен айтамын, жемқорлыққа бармау керек. Бұл жаңағы адам емес, ол кәдімгі жемді жеп, іші кеуіп, жаңағы өліп жататын хайуанға айтылатын дүние. Сондықтан қазақи осы жемқор деген сөздің мағынасы өте дұрыс айтылған ғой деген ойдамын. Сондықтан бізге, қазақтарға, осы жемқор деген ұғымды басқалардан гөрі жетік түсінуіміз керек та, бұның өте жаман індет екендігін біліп, одан аулақ болуға тырысуымыз керек. Мұсағали Дуамбеков 2011 жылы президенттікке үміткер болды. Елбасына бірден бір оппонент болдыңыз. Содан бері өміріңізде қандай оң өзгеріс болды? Енді ол кезде бір демократияның бір жақсы бір кезең еді. Жалпы барлықтары өздерінің кандидатураларын беруге мүмкіндіктері бар, ашық деп ойлаймын. Сол кездер сол науқанға қатысып. Жалпы енді менің өмірімде енді керемет өзгеріс болып кетті деп ойламаймын. Жалпы енді қоғамға танымал болдым. Жаңағы қоғамдық ұйымдар, бір арнайы топтар, бір жаңағы бір комиссияларға шақырып, көп министрліктер, көп агенттіктер өздерінің ұсыныстарын жасап отыр. Мен ойлаймын, жалпы бұл енді азаматтық парыз, мемлекеттік елбасына жаңа өзінің кандидатурасын беру, мейдің бұл бір жағынан қайраттық, қажырлықтың қасиеті, жалпы елдің, ол енді елдің болашағына өзінің үлесімді қосам, өзімнің жаңағы елге жақсылық жасаймын деген сияқты сондай үлкен оймен келетін дүние. Сондықтан соған кезінде қатыстым. Қазір соның былайша айтқан кезде қоғамдық жемісін жеп отырмын. Сіз сол кезде қатысқан кезде баспасөз беттерінде жарияланған өзіңіздің сұхбаттарыңызда экологиялық таза өнімге жалпы халықтың назарын аударту үшін өзімді ұсындым осы үміткерлікке деп айтқан едіңіз. Енді әрине, ол негізгі мен мамандығым эколог болғаннан кейін сол мәселемен айналысам, сол мәселені жаңағы елге жеткізем, елбасына жеткізем деген ойым. Енді президенттің ол кездегі абыройын ол енді таразыға салуға келмейтін дүние. Сондықтан енді президентті сол сайлауда мен жеңіп кетем деген ондай тікелей ойым болған жоқ. Бірақ президенттің көзіне де түсем ба,
президент маған жаңа экологиялық мәселелерді айтсам, маған көңіл бөле ма, мені біле ма деген сияқты сондай бір ойлар болды. Енді мен ойлаймын, бірақ енді ол ойлар тікелей іске асқан жоқ, бірақ мен ойлаймын, жалпы менің өмірімдегі менің болашағыма бұл оңтайлы бір өзгерістер енді. Оңтайлы өзгерістер болды деп ойлаймын. Кішігірім блиц сұрақтар қойсам деймін. Оған қысқа нұсқа жауап беріп үлгерсеңіз, спорттың қай түрін жақсы көресіз? Күреспен, каратэмен айналыстым. Қазір анда-санда бір жүзуге барам, әйтеуір сол. Отандық туризмді дамыту көп жылдан бері күн тәртібінде мәселе болды. Содан бері не өзгеріс болды деп ойлайсыз? Жалпы енді отандық туризмді дамыту қазір әлі ақсаңдап келе жатыр. Мен ойлаймын, осы отандық туризмді дамыту біз бір қазақи, біз дәстүрлі, біздің мәдениетімізге, салт дәстүрімізге қарай бұрып, сондай бір этностық бағытта соны дамытсақ па деген ойым сол дұрыс қой деп ойлаймын. Мұсағали Дуамбековті не қажытады? Жалпы енді болашақ мемлекеттің болашағы, жастардың болашағы, мынау тіл мәселесі, біздің экономикамыз, осы мәселелер мені қажытады. Қай қалада тұрғанды жөн көресіз? Мен енді жалпы оңтүстікте Тараз қаласында, Қаратау қаласында дүниеге келіп, кейінгі 15 жыл осы Астананың табиғатына, бұның желіне жаңағы үйреніп қалған. Мысалы оңтүстікке барсам, қазір тынысым тарылып, бір мазам кетеді, сондықтан Астанам баған қазір тиімді болып отыр. Сөзсіз Астана. Жақсы. Өмірде сіз үшін құнды нәрсе? Жалпы мен достық, сезім, пәктік, тазалық, сол мәселе мен құнды сияқты. Әлеуметтік желіде белсенсіз бе? Фейсбукта мен бір 5000-дай досым бар. Соларға әйтеуір бар мәліметімді салып, ойымды айтып, көзіме түскен, қолым тиген кезде өз ойымды айтып отырам. Яғни Мұсағали Дуамбеков деп дерсек, сіз тек қана Фейсбукте барсыз? Мұсағали Дуамбеков деп десеңіз, тек қана Фейсбукта. Соңғы мен өзім бір 7-8 сайттарым бар. Сонда өзімнің жаңағы әр бағыт бойынша, жаңағы экология бойынша, жаңағы қоғамдық жұмыстарым бар, жаңағы жемқорлықпен күрес деген сияқты сондай әртүрлі сайттарым бар. Сол сайттарымда белсендімін. Жұмыстарыңызды көрсетіп отырасыз? Жаңалықтарыңызбен бөлісіп отырасыз? Сонда видео, жаңағы ақпарат, мәліметтер сонда шығып отыр. Жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасын жүзеге асыру халықаралық деңгейде қандай жұмыстар атқарылуда? Енді жасыл экономиканы біз дүниежүзіне жар етіп, экспомызды өткізіп, өз енді алдын ала жария етіп қойдық қой, енді соған сай болуымыз керек. Жалпы енді ол біз мәселе сол экспоны өткізген кезде біз соған саймыз деп өткізген жоқпыз, біз соған сай боламыз ба деп өткіздік. Сондықтан ол жерде жаңа істелген шаруадан істелмеген шаруа, жаңағы айтып отырмын ғой, 1,5% жаңағы баламалы энергияны бүгінгі күнде сондай көрсеткіш, бұл енді мақтанатын көрсеткіш емес. Сондықтан үлкен шаруалар, мысалға бізде қатты қалдықтың 2% ғана өңделеді. 98%-ін біз жаңағы пайызын біз аламыз да жаңағы полигондарға барып көме саламыз. Тура осында жақында ғана Финляндияда бір азаматтар келді. Солармен, ғалымдармен сөйлестік. Оларда 98% өңделіп, 2% ғана көміледі екен. Сол сияқты бізде, мысалы Финляндиямен салыстырғанда қарама қарсы. Бізде жаңа 98-ді көмемізде 2%-ын өңдейміз. Финляндияда 98-ін өңделіп, 2% ғана неғылады екен. Бағдарламан соңында енді радио тыңдаушыларға айтар ойыңыз? Енді жалпы ойым жастарға айтатыным, радионың коллективіне айтатыным, сіздерге жақсылық деймін. Жаңа жылда жаңағы доң жыл деп атырмыз ғой, барлықтарыңызға табыс, бай болыңыздар, қуатты болыңыздар, осы жұмыстарыңыздан шаршамаңыздар, дендеріңіз сау, отбасыларыңыз аман. Тек қана осы жұмысты ары қарай жалғастыруға өздеріңіз ниеттеріңіз дұрыс бола берсін. Сұхбатыңызға рахмет. Қымбатты радио тыңдаушылар, құтты қонағымыз белгілі қоғам қайраткері, техника ғылымдарының докторы, профессор, эколог, халыққа елбасының оппоненттерінің бірі, президенттікке үміткер ретінде таныс Мұсағали Дуамбеков болған еді. Бағдарламаны эфирге дайындап жүргізген Ләззат Тиышбекқызы, дыбыс операторымыз Балмуатханқызы. Әуе толқында келесі кездескенше. Шалқар